Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Instagram жүктеп болғаннан кейін тіркелеміз, Play Market-тен, App Store-дан аламыз. Зарегистрироваться электронный почта немесе номер, әрине көбімізде телефон номер, көкке басамыз. Электронный почтаңыз болса электронный, телефон номеріңіз болса телефон номер, менде телефон номер. Телефон номер жазғаннан кейін далее басамыз. Телефонға код подтверждения келу керек, яғни SMS келу керек. Автомат түрде келді менде, бірден өзі подтверждение жасалып кетті. Мен разрешить басқанмын ғой ең басында. Себебі өз аккаунтыммен кірдім басында. Атыңызды, фамилияңызды жазып кетесіз, пароль ойлап табасыз. Синхронизация, яғни контакттарыңыз бірге көрінеді, немесе бес синхронизация дей тұрайын уақытша. Save password деген есіңізде болсын. Бірнеше парольді барынша жаттап алыңыз, немесе жазып алыңыз бір жерге. Мен білем, себебі көбі парольді ұмытып қалып жатады. Логин жарайды, логин білесіз. Бірақ парольді ұмытпаңыз. Продолжить без синхронизации контактов таңдайым. Instagram туған күнді туған жылды сұрап тұр. Дәле басам, яғни таңдадым. Бірақ сіздің туған жылыңызды ешкім көрмейді. Дәле. Instagram өзің маған логин ойлап тапты, бірақ сіз өзіңіз изменить имя пользователя деп өзгерте аласыз. Міне. Яғни логиніңіз болады сіздің. Дәле басамыз. Facebook подключить етуге болады. Facebook подключить етсеңіз сізге көп мүмкіншіліктер болады, статистика, реклама жасауға болады, басқа мүмкіншіліктер болады. Пропустить ете тұрайын уақытша. Әзірше достарыңызға жазылуға ұсыныс жасапты, пропустить етемін. Фото таңдаймын, сізде ава таңдайсыздар, яғни. Выбрать из галереи галереяңызда фотоға түсуға, немесе Facebook-тен алуға болады. Разрешить басасыздар, болды, таңдайсыздар ыңғайлы ретінде. Жоғары жағына басамын. Естеріңізге салайын, кішкене өзгеру мүмкін, былай-былай. Мысалы, кейде былай асыңға жаққа кетіп қалуы мүмкін сол сияқты. Публикацияға да болсын деп тұр, немесе алып тастауға болады. Сменить фото қайтадан өзгертуге болады. Дәле басамын. Instagram атақты адамдарға жазылуға ұсыныс жасап тұр, подписация етемін. Яғни өзіме әрине керекті. Жоғары жағында көкке басамын. Әрине кішкене өзгеріс байқап отырсыздар, иә? Тіпті жарты жыл бұрын осындай болған жоқ. Менде Instagram ашылды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Instagram-ыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисткке асан, төменгі пробел, истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.